Шиеліліктер жер жаңғақты жерсіндіріп көрмек, одан бөлек түрлі жеміс ағаштарын отырғызбақ ниетте. Тың бастамалар туралы аудан әкімі Қамбарбек Мүбәрәков журналистерге арналған брифингте айтып берді. Жалпы бұл өлкеде қазіргі таңда құрылыс қарқын алған екен. Береке шағын ауданында 25 тұрғын үй салынып жатса, жыл соңына дейін Әбдіманап базары пайдалануға беріледі. Шиелде биыл Күршақтау зауыты мен 3 сауда орны іске қосылған. Жыл соңына дейін Әбдіманап базары ел игілігіне беріледі. Тұрғын үй құрылысы да аяқталуға жақын. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында Шиелі кентінде Шұғыла 2, Шұғыла 3, Шұғыла 4 мөлтек аудандарында мына инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым бойынша 145 миллион теңге қаржы қаралып, мына тас жолдар бойынша толық игерілді. Шиелі кенті үшін 3 қабатты 18 пәтерлі үй құрылысы жұмысын облыстық бюджеттен 176 миллион теңгеге қаржы қаралып толық игерілді. Сонымен бірге Шиелі кентінде Береке шағын ауданында 3 бөлмелі 1 пәтерлі 25 тұрғын үй 233 миллион теңге қаржы қаралып жыл аяғына дейін 25 үйді береміз деп отырмыз. Шырайлы Шиелінің еңбеккерлері агросаланы дамытуға басымдық беріп отыр. Бұйыртса, оңтүстік өлкеде енді жер жаңғақ жерсіндіріліп, бұршақ тұқымдасына жататын маш өсірілмек. Ал жеміс ағаштарын күтіп баптау үшін жергілікті тауар өндірушілер Өзбекстан Республикасының Organic Solutions компаниясымен бірлесе жұмыс істеуде. Ауданымызда 3 шаруашылық меморандумға отырылып, мынау бақша дақылдары бойынша 40 895 дана алма, жүзім түрлі жеміс ағаштарын отырғызу жүргізілді. Оған қоса Сұлтөбе және Қарғалы елді мекендерінде жеке кәсіпкерлер мына 5 гектардан алма және жеміс ағаштарын сұғып отырғызды. Сонымен қатар бүгінгі күнге ауданда 6 жылыжай жұмыс істейді. Жылдың өндірілген өнім көлемі 300 тонна қызанақ және қияр болып отыр. Бұл деген былтырғы жылмен салыстырғанда 90 тоннаға дейін өсіп отыр. Елді мекендерді ауыз сумен қамту мәселесі де көп ұзамай шешілуі тиіс. Мәселен, Сұлтөбедегі бас су қоймасының құрылысына 200 миллион теңге, Тартуға елді мекеніне 400 миллион теңгеден астам қаржы қаралған. Аудан әкімінің айтуынша, қос нысан ағымдағы жылы пайдалануға берілмек. Бұдан бөлек, бірнеше ауылдарда газ жүргізу жұмыстары әзірленіп, 4G мобильдік байланысын қосу жолға қойылған. Айғаным Құрмашева, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.